Ұлттық музейде де кітап көрмесі ашылды. Елім деп соққан ұлы жүрек деп аталады. Көрме Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевқа арналады. Яғни мұндағы кітаптар елбасының қарапайым ауыл баласынан қазіргі президент деңгейіне көтерілгенге дейінгі өмірін өрнектейді. Тек өмірбаян ғана емес, маңызды шетелдік іссапарлары, келелі кездесулері, беделді ұйымдардың биік мінберлерінде тұрып сөйлеген сөздері де осы көрмеге шоғырландырылған. Сондай-ақ қазақ басшысы туралы 15 тілде шыққан еңбек Нұрсұлтан Назарбаевтың жаһан мойындаған әлемдік тұлға екенін айқындаса керек. Көрмеге 200-ден астам кітап қойылса, соның ішінде сиясы кеппеген жаңа шығармалар да баршылық.